Сәлем, достар. Бүгін кешкі асқа баклажан мен бак капустадан кешкі ас дайындаймыз. Ол үшін бізге баклажанымыз керек болады. Барлық заттарымызды жуып, шайып аламыз. Қалауымызша кесіп аламыз. Баклажанды төрт бұрышты қып кестім. Менде мынандай қызыл, жасыл, сары, болгар бұрышы. Оны соломка қып кестім. Пияз қосамыз. Сәбізімізді қосамыз. Картопты қосамыз. Етті турап алып, қызып тұрған майға қуырып аламыз. Барлығын 40 қабатымыз бар. Баклажан турап қойған барлық заттарымызды табаға қуырып аламыз. Қуырғаннан кейін 40 минутқа тоштетіп, яғни бұқтырып қойып қоямыз. Дайын болған тамағымызды осылай тәрелкеге салып, қасына салат қосып әсемдеп берсеңіз болады. Ас болсын.